Сәлем достар, сіздермен бірге қызық фильм. Бүгін бізде 2020 жылы шыққан «Няня королева проклятых» деп аталатын комедиялық хоррор фильміне қысқаша шолу. Айтпақшы, осы фильмнің бірінші бөлігіне сілтемені видеоның астынан таба аласыздар. Ал кеттік. Бірінші бөлімде болған жағдайдан кейін 2 жыл өтті. Ал Кол деген жігіт болса, өзінің бұрынғы Би есімді күтушісі ұйымдастырған сатанистік қантөгістен кейін психологиялық жарақаттан айырыла алмай жүр. Жан-жағындағылардың барлығы Колдың есі ауысып кеткен деп ойлап, мазақ етіп жүр, ал ол әдеттегідей шыдамдылық танытуда. Мектеп тұсында Кол өзінің ең жақын досы Меланиді кездестіреді. Оларға Меланидің жігіті Джимми және достары Диего мен Бум-Бум қосылады. Әдебиет пәні болып жатқанда сыныпта жаңа оқушы қыз пайда болады. Оның есімі Фиби. Үйде Кол дәрісін қабылдап жатқанда әкесі Арчи оған келіп, ұлының жағдайының тезірек қалпына келуін қалайтынын айтады. Ал Кол болса әлі де әкесіне болған жағдайлардың өтірік емес екендігіне сендіруден қайтпайды. Бірақ әкесі оған әлі күнге дейін сенбейді. Бір кезде Кол оның ата-анасы қалдырып кеткен психиатрия ауруханасының парақшасын көреді. Бұл туралы ол Меланиге айтып, ата-анасының оны жындыханаға жатқызғысы келетіндігін жеткізеді. Сол кезде Мелани оған көлге баруды ұсынады. Дәл осы уақытта Фиби өзінің мектептегі шкафынан ойыншық қоянды табады. Ойыншықтың құлағына бүгін бәрі де аяқталады деген жазу ілінген екен. Түс уақытында Кол Меланидің көлігіне отырады. Кенеттен оларға Меланидің достары қосылып, көлікке тығылысып мініп алады. Кейін Колдың әкесі оны іздестіріп Меланидің әкесі Хуанның үйіне келгенін көреміз. Ал Хуан болса жоғалған көлігін ғана уайымдап тұр. Көлдің жағасында Кол Фибиді байқап қалады. Фиби тұрған гидроциклді ұрлап айдап кетеді. Кол болса өзін көңіл көтеруге дайын еместігін сезініп, ата-анасы дайындаған ем алуға баруды ойлап отыр. Бірақ Мелани оның көңілін алып, ойын өзгертіп жібереді. Кол сол мезетте дәрілерін лақтырып, көңіл көтеруге аттанады. Оқушылар суда қалқып тұрған үйге келіп, жұмақтағы 7 минут атты ойынды ойнай бастайды. Ойын барысында Кол Меланимен бірге шкафта қалады. Олар сүйіседі. Шкафтан шыққаннан кейін Диего Колдан 2 жыл бұрын сектанттармен болған оқиға туралы сұрай бастайды. Алайда Мелани секта мен шайтанның кітабы туралы әңгімелерін бұзып жібереді. Осы кезде Кол Меланиге шайтанның кітабы туралы ешқашан айтпағанын түсінеді. Кенеттен Мелани ол кітапқа өзінің есімін жазып қойғанын айтады да отырған Бум-Бумның тамағынан кесіп жібереді. Көрген нәрседен қорқып кеткен Кол күнәсіз адамның қанын іздеп жүрген жаңа сектадан қашпақ болады. Бірақ қайтадан тіріліп пайда болған Максқа соғып құлайды. Оның артынан Джон, Элисон және Соня кіріп келеді. Оларға шайтан тағы да бір мүмкіндік берген екен. Аяқ астынан есікті Фиби ашып бензин іздеп жүргенін айтады. Ол еш нәрсе көрмегендей кейіп танытып шығып кетеді. Кол суырылып оның артынан қаша жөнеледі. Олар гидроциклге отырып таяды. Макс олардың артынан атып үлгеріп бензобақты тесіп жібереді. Арғы жағаға жеткенде Фиби көргеніне таң қалғандығын жасырмайды. Кол оған қанішер сектанттар туралы бар шындықты жария етіп, қыз оған сенеді, бірақ бәрібір бір өзі бөлек кететінін айтады. Мелани гидроциклден төгілген бензинді жандырады. От ілесіп барып, гидроциклді жарып жібереді де, олардың орналасқан жерін байқайды. Жарылыстан кейін өз-өзіне келген Кол Фибидің кетіп қалғанын көреді. Таулы тастардың арасында Фиби Лерой есімді ер адамды кездестіреді. Ол ер адамнан оны қалаға дейін жеткізіп тастауды сұрайды. Лерой келіседі, бірақ оның әйелін күтуін сұрайды. Әңгіме барысында Фиби Леройдың әйелінің осыдан 10 жыл бұрын кетіп қалғандығын түсінеді. Сол кезде Лерой оқушы қызға тиісе бастайды. Фибиді кенеттен келіп қалған Кол құтқарып қалады. Оқушылар көлікке қарай қашады, бірақ алдынан Соняның шыққанын көреді. Соня от шашқыш қарумен Леройды өртеп жібереді. Кол болса Соняны өлтіру үшін көлікпен қағып кетуді шешеді. Алайда Соня өлмей қалады. Кол тасқа соғуды жөн көріп, соққан уақытта көліктің төбесінен жүзуге арналған тақтай ұшып кетіп, Соняның басын шауып жібереді. Бір кезде Мелани мен басқалардың дауысы естіледі. Көлікпен кетіп үлгермей, Кол мен Фиби оның астына тығылады. Көліктің астында Колға жылан жылжып келе жатады. Кол оған мән бермеуге тырысқанмен, одан ешнәрсе шықпайды. Сосын сатанистердің көңілін аудартады. Диего мен Джимми дауыс шыққан жерді тексеруге келеді. Алайда ол жақтан тек жыланға ғана тап болады. Фиби мен Кол жасырынуды жалғастырады. Олар Фиби іздеп жүрген үйшікке қарай жол тартады. Кейін Фиби Колдан оны тастап кеткен үшін кешірім сұрайды. Және Кол да оған оның күнін адам өлімдерімен құртып жібергеніне өкінішін білдіреді. Фиби өлімді бірінші рет кездестіріп тұрмағанын айтады.
Қашып келе жатқанда оларды Элисон көріп қалады. Элисонды байқамаған Кол мен Фиби мектептегі жалғыздық туралы әңгімелеседі. Бір кезде олар қоянға назар аударғанда, оны Элисон атып өлтіреді. Өз өміріне алаңдаған Кол, Элисонның журналист болғысы келген арманы туралы әңгімеге тартып, уақыт созғысы келеді, және бұны түсінген Фиби оны қолдап жібереді. Элисон оған мән бермей тасқа қарай атып жібереді, бірақ атылған оқтар тастан рикошетпен ұшып, Элисонның кеудесіне тиеді. Кол мен Фиби қашып таулы тастардың арасындағы шатқалға қарай түседі. Олардың артынан Элисон жүгіріп жетіп қалады. Ол түсе берген уақытта тастардың арасында тұрып қалады. Оқушылар болса Элисонды төменге қарай тартуды шешеді. Соның салдарынан оның басы денесінен жұлынып қалады. Сол сәтте балта ұстаған Макс келіп қалады. Кол Элисонның жұлынып қалған аяғымен қорғануға тырысады. Ал Фиби өзінің сөмкесіне қарай жүгіреді. Төбелес барысында Кол Макстың бұтынан теуіп жібереді де, сөйтіп қыз екеуі қашады. Олар катерге жетсе де, жүзіп кете алмайды, себебі оны жүргізу үшін кодты білмейді. Катерге қарай егесі келе жатқанда оны Макс өлтіріп тастайды. Сәлден кейін Джон да жетіп келеді. Кол мен Фиби кодты тауып алып, жүзіп кетеді. Бірақ Макс оларды оңайлықпен жібермес. Бір кезде Фиби катерді тоқтатып, Макстың бетіне сұйық серпантин шашады да, оны жағып жібереді. Макс суға құлап аман қалады. Сөйтіп Кол моторды дер кезінде қосып, Максты біржолата о-дөңгелек қылады. Жағалауда тұрған Джон олардың арттарынан қумаған үшін қуанып тұрады. Мелани және оның тобы жағалауға жетіп келеді. Мелани Джиммидің сөздері мен әрекеттерін сынға алып, оны мазақ қылады. Сөйтіп Джимми мен Диего барлығын тастап кетуді шешеді. Бірақ кенеттен Диего орнында тұрып жарылады. Оның артынан ешнәрсені түсінбеген Джимми де сондай күйге ұшырайды. Қорқып кеткен Джон орнынан қозғалмайды. Ал Мелани болса телефон арқылы Б жоспарына көшеді. Ол телефон арқылы Арчиге звондап, көл жағасынан өзін және Колды алып кетуін сұрайды. Кол жұлдызды аспанға қарап Фибиге адасып, жұлдыз арқылы жол табуды армандайтынын айтады. Ал Фиби болса, ғажайып мекендегі Алиса секілді неше түрлі оқиғаларды бастан кешіргісі келеді екен. Сөйтіп олар кезінде Фибидің жанұясы тұрған үйшікке жетеді. Ол Колға өзі қоян шұңқыры деп атайтын жертөлені көрсетеді. Сол уақытта Джон мен Мелани үйшікті тауып алады. Джон азанға дейін күту керектігін білдіреді. Фиби Колға ойыншық қоянды көрсетіп, оны кішкентай кезінде осы жерде жоғалтып алғандығын айтады. Ал бүгін ол ғажайып түрде оның мектеп шкафында пайда болған. Фиби Колға қарай жақындай бергенде, жігіт алаңдап магнитофонға көзі түседі. Музыканы қосқанда Кол өзінің күтушісі болған Биді есіне түсіреді. Сөйтіп ол Фибиді сүйеді. Мелани болса Арчиді және өзінің көлігін іздеп жүрген Хуанды кездестіреді. Өзін ақтап алу үшін Мелани Колдың есінен ауысып кеткендігін және өзін біртүрлі ұстап жүргендігін жеткізеді. Осы уақытта Кол Фибимен әңгімелесіп отырады. Бір кезде Фиби өзінің ата-анасын өлтіргендігі туралы айтады. Олардың өліміне өзін кінәлі екендігін сезінеді. Себебі кішкентай кезінде жоғалып кеткен ойыншық қоянды тауып алу үшін күтушісін күндірген. Сол кезде көлікпен жолға шығып келе жатқанда Фибидің ата-анасының көлігімен соқтығысқан екен. Жол апаты салдарынан әке-шешесі мерт болады. Кол қыздың ондай жағдайдан өткендігі үшін өкінішін білдіреді. Фибиді тыныштандырып, оны қайғылы ойлардан алаңдатқысы келеді. Бірақ Арчидің дауысын естіп қалады. Фиби оны осында қалуын сұрайды. Өйткені сатанистер ересек адамдарды пайдаланып тұзақ құруы мүмкін. Алайда бұл сөздер арқылы Колды одан сайын шығуға итермелейді. Себебі әкесін қалайда болса аман алып қалу керек. Ондай болса Фиби оның әкесі тығып қойған қаруы туралы айтады. Ол сейфтің кодын қоянға ілініп қойған қағаздан тауып алады. Сөйтіп қаруланған оқушылар жертөледен шығады. Кол Джонға шабуыл жасайды, бірақ сүрініп құлап қалады. Ал ашуланып кеткен Джон оған қарай жүріп келеді. Бір-екі қадам жасағанда Джон сымды түртіп қалады да, оның басына люстра түсіп, ол өліп қалады. Арчи әлі де Колдың барлығын өз ойынан шығарып алғанына сенімді болады. Келіп қалған Мелани де оны жынданып кеткендігі туралы айыптай бастайды. Фиби оған мачетені лақтырып жібереді, бірақ ол оны сол мезетте оңай қағып алады. Арчи Кол мен Фибидің артынан жүгіріп шығады, ал Мелани оны тоқтатпақ болған әкесін өлтіріп тастайды. Кол Фибиге қашуын бұйырады да әкесін күтпек болады. Әкесі оған жақындап, ұйықтататын сұйықтық құйылған шприцті тығып жібереді. Сол уақытта Мелани Фибиге жетіп қалады. Сөйтіп екеуінің арасында төбелес басталады.
Төбелес барысында Мелани Фибидің тамағына пышақты тақайды. Фиби секталық құрбандық шалу үшін арнайы дайындалған жерде байланып тұрады. Ол Меланиге Колдың кетіп қалғанын және ол енді келмейтіндігін айтады, бірақ Мелани оны күтеді. Кол жанармай құю бекетіне жеткенде есін жиып, әкесінің көлігін айдап кетеді. Кол Меланиге қоңырау шалып, одан Фибидің пираттар бухтасында тұрғандарын біліп алады. Сол жерге келген Кол өзінің құрбан ретінде шалынуына дайын екендігін білдіреді. Кенеттен судың ішінен оның күтушісі болған Би есімді қыз шығып қалады. Сол кезде Фиби мен Би бұрыннан таныс екендігі белгілі болды. Өйткені бірнеше жыл бұрын Би Фибидің де күтушісі болған екен. Фиби болған жол апатынан Бидің өлгеніне сенімді болды. Бірақ бұрынғы күтуші қыз сол күні шайтанмен екеуара келісім жасағандығын айтады. Мелани олардың сөйлесуін тоқтатып, жазықсыз күнә жасамаған Колдың қанын алуға кіріседі. Сол уақытта сатанистік клубтың қалған мүшелері де пайда болады. Биден басқа барлық сектанттар дайындалған қайнатпаны ішеді, бірақ олар өздерін біртүрлі сезіне бастайды. Себебі Кол өзінің пәктігін осы түні Фибимен бірге жоғалтып алған екен. Сатанистер бірінен соң бірі өле бастайды. Бұл жолы түбегейлі өледі. Содан кейін Би Фибиді босатып, олар құшақтасады. Кол оларды құтқару үшін осының барлығын ұйымдастырған Би екенін түсінеді. Күтуші қыз Фибиді қорғауға ант бергендігін мойындайды және 2 жыл бұрын Кол Биге өзінің сезімін білдіру арқылы көзқарасын өзгерткендігі туралы айтады. Би осы өмірден кету үшін уланған қанды ішеді. Ол Фибимен қоштасып, Колмен бірге өздерінің ойлап тапқан қимылдарын жасайды да ауаға тарап жоқ болып кетеді. Осының барлығын келіп қалған Арчи көріп, баласының айтқандарына ақыры сенеді. Осымен фильм аяқталды. Соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет достар. Жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін арнаға жазылуды және хабарландыруды қосуды ұмытпаңыздар. Лайк басып, пікір қалдырыңыз. Осылайша сіз арнаның өсуіне көмектесесіз. Кездескенше.